Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Менің есімім Балдыкова Гүлден Тұрлыбекқызы. Мен Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің мектепке дейінгі бөлімінің жеке пәндер оқытушысымын. Бейне сабақ мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығы бойынша тәрбиеленушінің көмекшісі біліктілігінің оқу практикасына арналады. Сабақтың тақырыбы бала бақша топтарында жүргізілетін тазалық жұмыстары. Сабақтың мақсаты мектепке дейінгі бала бақша топтарында жүргізілетін тазалық жұмыстарын таныстырып, санитарлық нормаларды сақтай отырып, тазалық жасау ережелерін меңгерту. Топтағы тазалық жұмыстары екіге бөлінеді. Ылғалды жинау және түбегейлі жинау. Ылғалды жинау күнде жүргізіледі. Терезелер алды, жылыту құрылғылары, есіктер мен тыққалары, ойын бөлмесіндегі ойыншық шкафтары, тамақ ішетін үстелдер мен отыратын орындықтары, едендер екі мезгіл жуылады. Төсектерді орнынан қозғалта отырып та жойылады. Қабылдау бөлмесінде киім шкафтары үсті мен іші күнде тіркеледі. Асхана буфеттеріндегі шкафта кафельдер, балалар дәретханалары жуылып отырады. Кафельдер, балалар дәретханалары, раковиналар, дезинфекциялық ерітінді қоса отырып жуылады. Ойыншықтарды тәрбиешілер бала қабылдамай тұрып, немесе бала кешкісін үйіне қараған соң 2% сабынды содалы судан жуып, ағынды суда шаяды. Түбегейлі жинау. Әр айдың соңында балалар топта жоқ уақытта түгел заттарды ортаға жиыстырып құйып, дезинфекциялық ерітінді диахлор ерітіндісін қоса барлық топ жуылып алды. Еден жуу тәртібіне келетін болсақ, ең алдымен таза сумен жуып алады. Келесі сабынды және ұнтақ пайдалана отырып жуылады. Дезинфекциялық ерітінді диахлор пайдаланылады. Одан кейін құрғатып сүртіледі. Және де топтардағы қоқыстар күнде уақытында шығарылып жуылады. Енді үстелді жуу тәртібін келетін болса, ас қалдықтарын үгінділерді жинап алады. Ыстық 1 литр суға жууға арналған сұйықтықпен 2 рет арасына 10 минут салып сүртіп алынып, 2 рет шайып сүртіп, шүберекпен құрғатып қажет. Ыдыс жуу тәртібіне келетін болса, тамақ қалдықтарын механикалық тазартып аламыз. Раковинаның бірінші секциясы плюс 45 градус Цельсийдан төмен емес температурада 5 литр суға бір шай қасық жуға арналған сұйықтықты құйып жуу керек. Раковинаның екінші секциясы плюс 45 градустан төмен емес температурада 1 литр суға бір шай қасық жуға арналған сұйықтық, екіншіде диахлор ерітіндісін құйып жуу керек. Раковинаның үшінші секциясында плюс 65 градус Цельсийдан төмен емес температурада ыстық ағынды сумен шайу қажет. Ыдыстарды торларда, сөрелерге, стеллаждарда төңкерілген күйінде кептіру қажет. Жууға арналған шүберекті залалсыздандыру тәртібімен жасаса екен. Шүберекті залалсыздандыру үшін 0,015, яғни 1 таблетка 10 литр суға 30 минут қалдыру қажет. Шүберекті суда 3 минуттан артық шайып алып кетпеу қажет. Енді диахлор ерітіндісінің дайындалуын қарастырайық. Бірінші, еден жууға 10 литр суға 1 таблетка, яғни
0,15% қолданылады. Екінші, ылғалды жинау әр топтарда ауыстырыла отырып 10 литр суға бір таблетка 0,15% қолданылады. Ыдыс аяқ жууға 15 литр суға 2 таблетка 0,3% қолданылады. Сонымен қатар, тәрбиеші мен тәрбиелеушінің көмекшісінің 3 ауысымда ішке, әжетханаға, сыртқа арналған киімдері болады. Мектепке дейінгі ұйымдарда санитарлық талаптар сақталып, барлық тазалық жұмыстары гигиеналық талаптарға сай жасалатын болса, балаларда кездесетін ішек аурулары мен жедел инфекциялық аурулардың алдын алуға болады. Берілген дәрісті жазып, түсініп оқып, келесі сабаққа практикалық тапсырмаларды орындауға дайындалып келіңіздер. Назарларыңызға рахмет.